Биыл Алматы облысында пара алган 70 шенеунүк сотталды. Олар мемлекетке 117 миллиард теңге айыппул төлөөгө тийиз. Әсіресе жемқорлық фактісі білім саласында ушығып тұр екен. Қазір жас ұрпақтың санасын тазарту үшін колледждерде сапалы ұрпақ атты клуб құрылған. Оған 4000-нан астам студент мүше. Бүгін жемқорлықтан бойларын аулақ ұстауды насихаттап жүрген колледждер марапатталды. Саналы ұрпақ слетінің бас жүлдесін Сарқан ауданының политехникалық колледжі жеңіп алып, 350 000 теңгенің сертификатына ие болды. Біреу жаңағы сессияны өту үшін мұғалімдер ақша талап етпесін. Әр студент өзінің білімімен сессияны тапсырып, келесі жаңағы семестрге өтсін деген мақсатта осындай шаралар ұйымдастырып отырамыз.